Шымкенттен нысандары хай-тек стилінде тұрғызылатын жаңа қалашық бой көтергелі жатыр. Тұран шағынауданынан бөлінген 407 гектары жер 70 мың халыққа есептелген. Тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандар және көпшілік демалатын орындардың сәулеті заман талабына сәйкестендіріледі. Шымкент сити деген атау алған қалашықтың 4 бұрышынан 25 қабатты 4 үй салынады деп жоспарланған. Қазірдің өзінде 9 қабатты бір үйдің құрылысы жүріп жатыр. Жақында тағы 4-теуінің қазығы қағылады. Қалашыққа жалпы 274 миллиард теңге инвестиция тартылған. Қажетті инженерлік коммуникациялық жүйелер мемлекет есебінен жүргізілген. Солтүстік бағытқа қарай дамып келе жатқан қала аумағында жалпы 12 көп қабатты тұрғын үй құрылысы жүргізілуде. Тамызда дағы 15 үйдің іргесі қаланады. Айта кетейік, Шымкент сити қалашығы әкімшілік іскерлік орталығынан кейінгі екінші ірі жоба болмақ. Қаламыздың ең биік нүктесі болып саналады. Сол заңа қазір сол аймақтан заман талабына сай көп қабатты тұрғын үйлер, әлеуметтік нысандар, саябақтар соғу жоспарлануда. Өйткені бізде әкімшілік іскерлік орталығы бар, соған бәрібір тұтастай бір үйлесім табу үшін осы жер таңдалып отыр. Жоғары стилде, хай-тек стиліне көбірек мән беріп отыр заман талабына сай. Биылғы береміз деп отқан жаңағы Тұран мөлтек ауданында 54 пәтерлі бір тұрғын үйді тапсырамыз. Және жас отбасыларға арналған әкімшілік іскерлік орталығында 216 пәтерлі тұрғын үйді. Жалпы шаршы метр 10400 шаршы метр тұрғын үйде. Оған қоса 2 қызметтік 5 қабатты тұрғын үйді тапсырамыз деп отыр. Ол 90 пәтерден.